Армысыз қымбатты көрермен, өздеріңізбен байланыста Шымкент қаласы өңірлік коммуникациялар қызметі. Бүгінгі хабарымыз экономика ішінен қарайық деп аталады. Хабарымыздың кезекті кейіпкері Нишанбаев Тахирбек Фархадулы. Шымкент қаласы Қазақстан Халқы Ассамблеясы төрағасының орынбасары, сондай-ақ қалалық Қазақстан Халқы Ассамблеясының Өзбек этно-мәдени бірлестігінің төрағасы, кәсіпкер, меценат, сондай-ақ дәрігер, Бәйтерек агроөнеркәсіптік кешенінің құрылтайшысы. Тахирбек мырза, алдымен бүгінгі хабарымызға сұхбаттасу үшін келіскеніңізге алғысымыз шексіз. Енді көңіл күйіңіз қалай, бүгінгі қаланың атмосферасы сізге қалай әсер етті, қалай келдіңіз? Саламатсыз, қош көрдік. Үлкен рахмет, осындай бізді еске алып, осы студияға шақырғаныңыз үшін. Көңіл күйіміз Құдайға шүкір жақсы, бәрі жақсы, бәрі орында. Жұмыс атқарып жатырмыз, бәрі жеткілікті, Құдайға шүкір. Жақсы бәрі. Аға, енді жалпы бүгінгі хабарымыз өзі аты айтып тұрғандай, экономика саласы жайында әңгіме өрбітпекшіміз. Енді бұл сала өзіңіз білесіз, қиын тұстары да, күрделі тұстары да бар. Бірі түсіне берсе, енді бірі түсіне бермейді. Енді өзіңіз осы саланың ішінде жұмыс атқарып жүргеннен кейін, еліміздің дамуы үшін үлес қосып жүрген азаматтардың бірі болғаннан кейін, жалпы алғашқы сауал осы Шымкент қаласының агросекторы жайында болмақ. Сол бойынша енді қазіргі жай күйін баяндап өтіңізші. Өте орынды сұрақ қойып атсыз. Бүгін күнде бізде агросектор біздің қаламызға өте маңызды. Біз енді мегаполис болдық қой, біз енді ол өте жақсы. Дамып жатыр еліміз, Шым қаламыз дамып, Құдайға шүкір, міне миллиондан астам халқымызға болып, мегаполис, үлкен бір мегаполисқа айналдық. Осы мынау Астана, Алматы, қазір үшінші мегаполис болып Шымкент қаласы қосылды. Экономика дамып жатыр, өңдеу салалары, қайта өңдеу салалары дамып жатыр. Соның ішінде агросектордың орны бөлек. Біз енді оңтүстік өңірде өмір сүргеннен кейін бізде барлық мүмкіншіліктер бар. Бүгін күнде осы біздің оңтүстік өмірімізде ауа райының оңайлығы, бізде күндің ыстықтығы. Енді солтүстікпен біз осыны теңдестіретін болсақ, бізде осы жерден 2 мәрте өнім алуға болады. Ерте көктемде екіледі бізді диқандарымыз, сосын жазда тағы егіп, күзге өнімді алуға болады. Жазғы және күзге. Енді бұл жер бізді ата-бабамыз бұрындан осы жермен айналысқан халықпыз. Осы егістікпен, диқаншылықпен және мал шаруашылығы ол бізді қанымызға өткен. Біздің ата-бабаларымыз мал шаруашылығымен айналысқан. Өзіңіз білесіз, егістікпен айналысқан. Бізге де осы сала сол ата-бабаларымыздан өтіп, бүгін күнде осы агро саласында, осы фермерлік осындай қожалықпен айналысып, осы қасымызға кіші шаруа қожалықтарды қосып, үлкен кооператив ашып, осындай елімізге ет, сүт өнімдеріні жеткізіп отырмыз. Жалпы енді аға, қалай ойлайсыз, бұл салада жаңа өзгерістер байқалады ма? Өзгерістер болып жатыр, әрине. Бізде енді қала, Шым қала мегаполис болғаннан кейін, оны әрине бірінші бұл жерде көбірек осы қалаға керекті, осы жерде бізде производство болу керек, өндірістер болу керек. Дегенмен агроөнеркәсіптің орны бөлек. Біз енді басқа Еуропа мемлекеттерінен қарап үйренетіндеріміз де бар. Мен өзім осы Голландия, Германия, Данияда болғанмын. Осы мал алып келу үшін барғанда көрдім. Олардың жер көлемімен біздің жер көлеміміз үлкен мынандай разницасы бар да. Ояқта қазір осы жер кішкентай болғанмен егістік жақсы жолға қойылған. Мал шаруашылығы, егістік, олар көбірек қазіргі күнде жаңа технологиямен олар пайдаланып жатыр.
Бізде қазір бүгінгі күнде мына президентіміз атап өтті ғой. Қазір мынау жасанды интеллектпен қолдану, жаңа технологияны қолданып, бізде бүгінгі күнде сол жаңа технологияны қолданатын болсақ, бізде де барлық мүмкіншіліктер бар. Ол бүгінгі күнде бізге үлкен анандай бір жайым қажет емес мал шаруашылығы үшін. Біз Еуропадан көргеніміз осы кішкентай жерде орысшалап айтқанда стойлы дейді ғой, бір жерде байлап, ұстау, байлап бақу дегендей Еуропадан келген асыл тұқымды малдарға, оларға жайым қажет емес, оны көп причиналары бар, себептері. Ол мал келген екен сыртқа шығуға да болмайды. Бүгінгі күнде әртүрлі қазір мына аурулар жұқтыруы мүмкін. Сол үшін бізге үлкен жайым қажет емес, кішкентай жерде осы мал шаруашылығымен айналысуға жаңа технологиямен қолданатын болсақ, барлық мүмкіншіліктер бар. Енді аға, өзіңіз осы саланың маманы ретінде қазіргі уақытта ұзақ жылдық еңбегіңіз бар, жасап жатқан жұмыстарыңыз да бар. Енді жалпы өзіңіз жетекшілік етіп отырған кәсіпорын жайында баяндап өтіңізші. Жаңа жетістіктері жайында, атқарып жатқан жұмыстар бойынша. Біздің енді осы Бәйтерек агро ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдейтін шаруашылық кооперативі 2008 жылдан бастап жұмыс атқарып келе жатыр. Осы жылдар арасында бізде көптеген жетістіктеріміз де бар. Біз енді 2008 жыл бастаған болсақ, қазір қанша болды? 19 жыл болды ма? Соның ішінде 5-10 малдан бастағанбыз. Оны кейін кооператив ашу керек болғаннан кейін осындай ұсыныстар, осындай программадан қолданып, кішік шаруа қожалықтарını қосып, біреу жерімен, біреу малымен, біреу техникасымен қосылып, осындай Бәйтерек агро деген кооператив ашылып, бүгінгі күнде осы үлкен шаруашылықта 10-ға жақын осы шаруашылық ішінде қызметкерлеріміз бар. Жалпысы осы дөкендер, бухгалтерия, тағы офисте отыратын қызметкерлерін бәрін қосқанда 80-ге жақын бізде жұмысшылар жұмыс атқарады. Бәрін қазір оларға еңбек ақыларını уақытында төлейміз. Және де бүгінгі күнде біз осы шаруашылығымызда ет, сүт өнімдерін өңдейміз, және де қайта өңдеумен айналысып, елімізге сапалы ет, сүт өнімдерін жеткізіп отырмыз. Мақсатымыз осы ет, сүт өнімдерін халқымызға, елімізге жеткізу. Енді жалпы халыққа қызмет ету жолындасыз ғой аға. Жақсы. Ендеше ет өндірісі, сонымен қатар мынау жалпы егін шаруашылығы екеуінің арасындағы байланыс жайында әңгіме өріп өтейікші. Осы бойынша қалай жүреді, бұл байланыс қалай жалғасады, және де қазіргі кезде бұл саладағы басты қиындықтар қандай? Егіндік пен мал шаруашылығы, ол екеуі бір-біріне өте жақын, бір-бірге байланысты. Біз енді мал шаруашылық болған кезде әлбетте оған жем шөп қажет, дұрыс па? Азық тамақтары болу керек. Сол үшін біз енді мына Шымкент қаласы, білесіз, бұрын енді осы мегаполис болардан алдын Түркістан облысының біраз ауыл шаруашылық жерлері біздің қаламызға қосылған. Осы мына жақтан Төле би ауданынан, Сайрам ауданынан, мына жақтан Түркістан жақтан, Темірлан жақтардан қосылып, біз мына Шымкентті жер көлемін кеңейтіп, дұрыс па? Ол жерде бұрынғы ауыл шаруашылығымен айналысқан жерлер бүгінгі күнде қосылған. Бүгінгі күнде біз оларды тоқтатуға болмайды. Негізі ол жері бұрынғы колхоз болған, сол ауыл шаруашылық жерлері бар. Ол жерде сол біздің ата-бабаларымыздан қалған сол жерлерде ауыл шаруашылық осы мал бордақылаумен, егістікпен айналысқан жерлер бүгінгі күнде де солар енді бәрі болмаса да сол барынша қазір қызмет етіп жатыр. Ол мал асыраған адамға обязательно міндетті түрде ол жер қажет. Малға біз енді асыраған екен, оған
бидай береміз, оған саман береміз, оған жоңышқа береміз, оған жөгер екіп, оған біз силос дайындаймыз. Сол үшін біз қазір осы Шымкент қаласындағы бұрынғы ауыл шаруашылық жерлері және де бізден қазір Көрші, Түркістан облысы қасымызда жерлерді осы жалға алып, арендаға алып, сол жерде біз егістікке бидайды өзіміз егеміз біз. Және де жөгерін өзіміз егіп, одан біз қысқа силос дайындаймыз. Силос, сенаж, осы азықтардың бәрін біз осы көктемден бастап күзге дейін бәрін дайындап, қыстың күні осы келесі көктемге дейін жеткілікті бізде өнім, сол жем шөптері, азық тамақтары беретін бәріні дайындап қоямыз біз. Жақсы, енді аға, осы тұста мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдауы жайында әңгіме өрбітсек, енді басты негізгі қозғалған мәселе осы жаңа технология, яғни жасанды интеллект бағыты бойынша болды ғой. Енді осы жаңа технологияның, цифрландыру саласының ауыл шаруашылығымен байланысы жайында өзіңізбен әңгіме өрбітсек. Дұрыс айтасыз, өте маңызды мәселені біздің президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстан халқының жолдауында айтты оны. Біз оны бұрында айтылған жаңа технологияны қолдануымыз керек. Қазір енді нақты тапсырмалар беріп, керек болса, осы оқу орындары да ашылды ғой. Университеттер ашылып, осы жасанды интеллектпен айналысатын министерствода керек болса ашылды, дұрыс па? Енді ауыл шаруашылығына келетін болсақ, бұл жасанды интеллект барлық салаға керек. Машина өндірісті, бүгінгі күнде де роботтар істеп жатыр. Басқа көптеген өндірістерде технология осы жасанды интеллект арқылы, қалада да жасанды интеллект, үкіметте де қазір жасанды интеллект арқылы, қазір бәрі технология, қазір Еуропа, басқа Қытай мемлекеттерін қарайтын болсақ, дамып жатыр. Олар сол жасанды интеллект. Бұл біріншіден адамдың күшіні экономить етеді. Бір технология, допустим, бір кішкене тракторды алатын болсақ, қазір именно ауыл шаруашылығында бізде осы карма-раздатка деп аталады, осы малдарымызға тамақты дайындап, ішінде майдалап, дайындап тарататын 10 адамдың жұмысыны бір техника істейді. Сол үшін бізде қазіргі күнде осы ауыл шаруашылығында осы жаңа технологияны пайдаланып жатырмыз. Қазір бұрынғы кездегі фермалар уже қазір қалған жоқ. Қазір бәрі жаңа технологиямен, ішінде малдың астын тазалайтын технологиясы бар. Ол малдың тамағын беретін, малға ыстық суыны, суық суыны беретін бәрі технология. Қазір сиырды қарайтын болсақ, доильный аппараттар, сүт сауатын залдар қазір жаңа технологиямен компьютерленген, оны сиырды сауған кезде, оны әрбір сиырдың қанша литр береді, оның составында қанша бағанағы белок, қанша протеин, қанша жирность барыны бәрін көрсетеді. Сол үшін бүгін күнде осы біздің президентіміз дұрыс жолды бізге көрсетіп, дұрыс нақты бізге тапсырмалар беріп жатыр. Біз соны қазір енді дұрыс пайдаланып, келешекте осы жасанды интеллектке өтетін болсақ, көптеген біз жетістіктерге жетсеміз, және де көптеген біз адам істеп жатқан жұмысты жеңілдетіп, осы техника арқылы біз жұмыс істейтін болсақ, өнімді сапасы да жақсаланады, және де өнім шығарып жатқан өнімдің көлемі де көбейеді. Енді өзіңіз айтып отырған осы дүниелердің барлығы мемлекетіміздің экономикасына қосылып жатқан қандай да бір үлесі ғой. Алдағы уақытта дамыған елдердің қатарына қосуға деген өзі бір әрекеттері ғой жалпы. Жақсы, енді аға, жалпы мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан көмек жайында сізден сұрағымыз келеді. Іс жүзінде осы бір субсидиялар болсын, грант болсын, жеңілдетілген несиелер осылар сезіліп жатыр ма көмегі? Әрине, қазір биыл сол ауыл шаруашылығы министрлігі тарапынан көптеген осы ауыл шаруашылығыны даму мақсатында осы программалар енгізілген. Біздің қаламызға да осы бүгінгі күнде осы сүтті бағытқа субсидиялар берілген.
осы сүт шығарылған өнімдің литрына қазіргі күнде субсидия беріледі. Оны да объемына қарап, көлеміне қарап беріледі. Және де біз көбірек қазір асыл тұқымды малға көшіп жатырмыз, өтіп жатырмыз. Осы Еуропадан кіргізілген асыл тұқымды малдарға, осы сиырлерге де субсидия беріледі. Және де қазір осы сүтті бағытта ферма, ауыл шаруашылық фермасына соғылатын болса, оған да инвест субсидия төленеді, 25% осы құрылған. Және де қазіргі күнде субсидиядан бөлек жеңілдетілген кредиттер көп беріліп жатыр. Қазір 4%-дан осы 6%, 8%, 10%-ға дейін. Енді банктар, допустим, қазіргі күнде енді пайыз үлкен, 20-24%-дан берілетін болса, соны 6%-ны сол ауыл шаруашылық төлейтін болып, қалғанını сол пайызының ставкасını мемлекет субсидиялап төлеп жатыр. Осы ауыл шаруашылығы министрлігі тарапынан, осы біздің Шымкент қаламызда да қазіргі күнде әкімімізге үлкен рахмет, Ғабит Сыздықбековқа. Және де осы ауыл шаруашылығына курировать етіп жатқан Каримов Айдар Мейрамбекович көптеген осы ауыл шаруашылығына көңіл бөліп, бізге көп көмек беріп жатыр. Осы ауыл шаруашылығына біз енді өз тарапымыздан айтып жатырмыз. Қалаға ауыл шаруашылығы қажет. Бүгін күні бағана айттым мен, көптеген бізге осы Түркістан облысынан бұрынғы қосылған жерлерде мүмкіншіліктер бар қазір. Ол келешекте, ол жайымен өзі, ол жерлерде келешекте үлкен бір қабатты ғимараттар, заводтар түсуі мүмкін, но бүгінгі күнде әлі біз оған уақыт бар бізде. Сол үшін қазір ауыл шаруашылығымызға да осы барымыздан пайдаланып, осы елімізге, осы өзімізде шыққан, Қазақстанда шыққан сапалы өніммен біз халқымызды қамтамасыз етуіміз керек. Жақсы, рахмет аға. Енді жалпы салық жүйесі жайында өзіңізден бір-екі сауал болса. Жалпы сіздің ойыңызша 2026 жыл, яғни келесі жылдан бастап енгізілетін жаңа салық жүйесі жайында өзгерістермен таныстыңыз ба өзіңіз? Сол бойынша өзіңіздің ойыңызды айтып өтіңізші. Салық, ол өткен жылдан бері біраз мәселе талқыланды. Ендіс мәселесі осы ендігі жылдан бастап көтерілетін болды 12%-дан 16%-ға. Енді оны біраз кәсіпкерлермен талқыланды, оған қолдап атқандар да болып жатыр. Әрине оны қолдап атқан халықта бар. Неге десеңіз, салық қанша көп түссе, сонда халыққа тиімді болады. Енді кәсіпкерлерге оны әсері де болуы мүмкін. Сол үшін енді бұны жан жақтан қазір талқыланып, ол бір ставка емес, именно ауыл шаруашылығына оны өндіріспен айналысатындарға оны ставкасына кемейтті оны. Аздап 0 ставкасы да бар оны. Біреуі 12%, біреуі 16% болса, одан көп, оны аз, оны бәріні шығарылатын өнімге қарап, шығарылатын бағанағы кәсіпке қарап, оны ставкасы. Енді оны ендігі жылдан бастап өз бағанағына енеді приказға. Енді ары қарай көреміз енді. Әрине кәсіпкерге қанша аз болса сонша жақсы енді оны. Дегенмен қазір Еуропа мемлекеттерінде осы налог арқылы көп мемлекеттің бюджеті толып жатыр. Сол үшін бізде енді кәсіпкерлер тек қана өзін ойламай, халықты да ойлауымыз керек, мемлекетті де ойлауымыз керек. Енді мемлекет істеп жатқан ол да өзінен өзі шығарып жатқан жоқ қой сол заңды. Олар да экономиканы бірдеңені көріп, біліп, соны істеп жатыр. Сол үшін бұны енді ары қарай дағы көріп жатарымыз енді. Жалпы енді мүмкіндіктер жайында айттық, артықшылықтар жайында айттық осы саланың. Енді осы ауыл шаруашылығы саласының өзіміздің өңіріміздегі қиындықтар жайында айтып өтіңізші. Қазіргі уақытта қандай мәселелер бар экспорт жайында? Енді бүгін күнде әрине
көп жетістіктеріміз де бар. Енді әрбір жұмыстың өзінің бір қиыншылығы да болады, өзінің оңай жақтары да болады. Енді бүгінгі күнін айтып өтетін болсақ, қазір бізде мынау экспорт мәселесі сәл қиындап отыр. Именно етті біз енді осы Шымкент қаласында 40-қа жақын ауыл шаруашылығы болатын болса, соның ішінде үлкен шаруа қожалықтардан 9 ауыл шаруашылықтары бар. Етті бағытта бордақылаумен айналысатын 1000 орындық. Енді қазір ендігі жылдан бастап осы мынау ауыл шаруашылығы министрлігіне жаңа қаулы енгізу проектін бізбен таныстырды. Ендігі жылдан бастап экспортқа осы жаңа қаулы бойынша 5000 орындық мал бордақылау алаңыға рұқсат беріп жатыр. Және оны өзінің мал сою алаңы болу керек, 5000 орындық бордақылау алаңы болу керек. Тек қана осындай шаруа қожалықтар экспортқа шығаруға рұқсат беріліп жатыр. Енді оны өткен аптада осында бізге ауыл шаруашылығы министрі келіп, бізбен кездесіп осы акиматта, және де осы Шымкент қаласының әкімнің орынбасары және кәсіпкер саласында осы кәсіпкерлермен кездесу болғанда біз өз ұсынымызды жеткіздік әкімшілікке және ауыл шаруашылығы министрлігіне. Бізде Шымкент қаласында 5000 орындық ауыл шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлер жоқ. Бұл енді кәсіпкерлерге кедергі болады. 1000 орындықтар ертең біз не істейміз сонда басқа ауыл шаруашылықтары? Оны да ойлау керек. Бізде осы, мен енді басқа өңірлерге айтып жатқан жоқпын. Шымкент қаласында осы бағана айттым, 9 осы 1000 орындық кәсіп орындары бар. 100 мыңға жақын бізде ірі қара мал бар. Біздің бүгінгі күнде Шымкент қаламызға өзімізде шыққан өнімдің 50-60% жеткілікті. Тағы бізге Түркістан облысынан қаламыздағы дүкендерге ет кіреді, сүт басқа бағыттарды кіреді. Сол үшін бізде 20-30%-ны біз экспортқа шығару керекпіз. Бізге енді бағанағыдай ұсынысымыз осы 5000 орындық емес, 1000 орындық болатын болса, 1000-дан басталатын болса, басқа кіші орта кәсіпкерлерді экспортқа шығаруға мүмкіншілік болады. Біз енді қазір сұраныс болғаны бір жағынан жақсы. Сұраныс болса, соған жұмыс істеу керек, мал басын көбейту керек, етті көбейту керек. Енді қазір тірі малға запрет қойылған уақытынша. Біз енді оған келісеміз, тірі мал шықпаған дұрыс. Но біз өзіміз малды бордақылап, өзіміздің ет ойқа шығаратын болсақ, бізге кәсіпкерлерімізге өте дұрыс болады. Және де ет ойқа өткізгенде енді өзімізде қалады тоже. Ол жағда бар, налогы жағдан. Сол үшін енді біз ойлаймыз осы ауыл шаруашылығы министрлігі, экономика министрі тарапынан осы ауыл шаруашылық кәсіпкерлерге де біздің ұсыныстарымызды тыңдайды деген үміттеміз. Жақсы, енді аға рахмет, осында үлкен мәселелерді көтеріп отырсыз. Осы сала бойынша өзіңіздің еңбегіңіз де бар. Енді алдағы жоспарларыңыз болса, мақсаттарыңыз болса, барлығында сізге сәттілік тілейміз. Рахмет. Осы жолда енді халыққа қызмет ету барлығымыздың негізгі мақсатымыз. Осы жолда енді барынша жұмыс жасап келе жатырсыздар. Қаншама адамды жұмыспен қамтып отырсыз. Енді жас кәсіпкерлерге өзіңіздің кішігірім болсын кеңесіңізді айтып өтіңізші. Бізге енді тілегіміз бәрімізді Құдайға шүкір мынау тыныш тату өмір сүріп жатырмыз мемлекетімізде. Мен өзім енді ассамблея мүшесі болғаннан кейін кішкене осы ассамблея жайлы қосымша айтып өтсем. Біздің мынау мемлекет басшымыз, президентіміз Қасым-Жомарт Кемелов-Тоқаев тағы біздің ассамблеямыздың төрағасы болып есептеледі. Біз көп ұлттық мемлекетте осы біздің президентіміздің дана саясаты арқылы тыныш тату өмір сүріп жатырмыз. Біздің ассамблеяның форумында біздің ассамблея төрағасы президентіміздің жақсы бір сөзі бар. Біз әртүрліміз, бірақ та біз бірдейміз деген. Орысшалап айтқанда, мы разные, но мы равны деген. Жұмыс істеуге, білім алуға тең құқықтымыз барлығымыз. Сол үшін бүгінгі күнде мен жастарға айтатыным, қорықпай еңбек ету керек. Біздің ата-бабамыз еңбекпен көгерген. Адамға қанша көп еңбек істесе, сонша
табысы да көбейеді, оны ертең келешегі де болады. Енді бүгінгі жастарға кішкене мына замечание деп айтсақ бола ма? Олар көбірек жеңіл жұмысқа өздері кетіп қалып жатыр да. Қазір көбірек компьютермен отыруға, қазір телефон арқылы онлайн бір сатулар мәселесі, программист болу, ол да қажет бізге. Но енді мына қара жұмысты да істеу керек енді бізде. Строительство бар, құрылыс бар. Осы ауыл шаруашылықтарына жастарымызды көбірек тартуымыз керек. Оларға біз үйретуіміз керек. Оларды патриоттық рухта, отан сүйгіш рухта біз тәрбиелеу керекпіз. Бүгінгі күнде біз осы, мен енді өзім медицина саласының қызметкерімін, осы партияда да, Аманат партиясында да мүшемін, өзім бастауыш партия төрағасы, мына ассамблеяда да. Біз енді жан-жақтан жүрген жерімізде жастарымызды тек қана осы еліміз үшін қызмет етуге шақырамыз, еңбек етуге шақырамыз. Білгенімізше әрдайым біздің есігіміз ашық, келіп көрем, үйленем дейтін, қызығушы жастарымыз болса, әрқашан есігіміз ашық, келсін, көрсін. Осы басқа салаларда да болса да, құрылыс салалары, ауыл шаруашылығы салаларында да, мен енді қазір бүгін енді мынау ауыл шаруашылық саласында осындай мәселе болған үшін тоқталып өтетін болсам, әрқашан ауыл шаруашылығы бізге керек. Біз қандай мемлекет болмайлық, қандай мегаполис болмаған жағдайда да біздің өзімізді агроиндустриальный зонамыз болу керек. Бүгінгі күнде көптеген осы агроиндустриальный зоналар ашып жатырмыз ғой. Көптеген қазір жаңа міне Бозарық жақта да тағы ашылып жатыр. Жұлдыз аймағында да индустриальный зона. Біздің ұсынысымыз осы қаланың шет жақтарында агроиндустриялық зонаны қалыптастырып, сол жерде келешекте де осы ауыл шаруашылығы өнімдері мен ауыл шаруашылығы осы етті, сүтті бағыттағы кәсіпкерлік жұмыстарını біз ары қарай дамытуымыз қажет. Енді елімізге тілегім тыныштық, әрқашан аспанымыз ашық болсын, дастарханымызда әрқашан нанымыз, етіміз, көкөністеріміз әрқашан толық болсын. Жақсы. Рахмет аға. Енді бүгін керемет тақырыпта сырлы сұхбат жүргіздік өзіңізбен. Қымбатты көрермен, осымен бүгінгі бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.